Так, самолетке отырып кеткеніміз жақсы болды. Компьютер, ноутбук шұқылап отырып самолеттен. Ей, ей, ё-моё, қанат өртеніп жатыр. Немене айқайлап? Ойбай, е, досым, оян, самолеттің қанаты өртеніп жатыр. Тоқта, тоқта, қазір өзім. Не істейміз? Сен не отырсың, қарамайсың ба? Е, мен не істеймін? Давай, білмей тұрмын. Бля. Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар, белдіктеріңізді тағып, орындықта отырыңыздар. Ойбай, ойбай. Бәрін шұқылапсың ғой. Так. Білмейтін ау. Е, мать, қанаттар екеуі де өртеніп жатыр, ана бір қанат жоқ. А, құлаймыз, ебать, кетіп бара жатыр самолет төмен қаратай. Еба. Еба. Айбай. Айбай, ұшып бара жатырмын мен. Самолет дәл қазір жарылады. Тыңдаңыздар, болды, осылай өлдік. Белдіктерін тағып отыра беріңіздер. А, а, еба, самолет кетті. Емаш, а, еба. А, самолет, қалай тірі қалдық? А, ойбай, досым, тірісің ба? Құлап кеттім, еба, не болды? Бөліп құлап жатыр самолет. Емайт, анаң қараса. Анау қазір құлайды, қашайық, қауіпті, тез. Айбай. Ай, аяғым, ах, давай, бол, тез. А, аяғым ай. Ах, мен аяғым жыртылып кеткен сияқты. Ай, ау. Досым, бекер бұл самолетке отырдық, бля. Ұрлық түбі қорлық. Қазір. А, давай, шық. Давай, о, рахмет, аяғым. О, еба, Ой, досым. ё-моё. Бекер банк тонатып қой деймін, иә. Ема. Мә, отын жоқ, не істейміз? Бля, білмеймін. О, мә, ақшаны өртеді ма? Бопты. Е, жайт, ақшаны өртеші. Алтындар қалды. Алтындар. О, жылыды ма? Алтын мен алмаздар қалды, е. Аха. Бәрі ма, ренжіме, е? Давай. Мә, жаңбыр да жауды. Ема, талын астына кеш. Ах, ема. Бля, ұрлық түбі қорлық деп Алланың берген жазасы бізге, короче. Бекер ұрладық, е. Айтпашы, ема, бұл самолетті бұйыртты зат. Ә, кеш батып келе жатыр айтқандай. Солғын, мә, Қарным үйті ашты суық. менің. Блин, ана кассир өшеді қазір. Айбай, ана қазір шынымен өшеді. А, Өшіп бара жатыр ана сарқындап. а, Ақшалар недегі мықты, е, жанып. Мен бірақ қатып қалдым жоске. а, қатып қалма. Жердің асты жылы деген крик басына. Е, оны қазуды айтшы, ё. Не істейміз енді? Білмеймін, ана өшті. Мә, кассир өшіп қалма? Айбай. Е, менде бір кішкене ақша алып қалдым, соны қазір жандырамыз. Кеттік жерде. А, досым, басым айналып жатыр, қазір талып қалсам, бірінші. А, а, Досым, а, сен анау жүрек жағың, жүрегіңе тимепті, бір темір қадамапты. Ойбай. Ойбай, досым, қаяқтамыз? Ой, өші бағана. Ойбай. Ой, сен көтеріп арқалап өлдім да. Мына жақта бір үй тауып алдым. Ойбай. Жақында ғана көшіп кеткен сияқты. Мә, дала әлі жаңбыр құйып жатыр ма? Иә, жаурап кеттім мен. Е, мә, мынаны жеп ал, мынау емдік. Бағана теріп алдым. Жарайды. О, мынау не ғой, слива ма? Иә, жеп ал сол. Емдік жабайы тобы. Мә, болды, жемеймін Жей басқа. алмайсың ба, нені? Ашты екен. Ауыл байсы емес екенсің, ә? Е, мынау қышқыл ғой. Дәмді ғой мынау. А, е, мать, мынандай қаяқтан тауып? Айбай, аяғым кесіліп Жат, қалған ғой. жат сол, жат. Мә, тіземді кесіліп қалған ғой Ой, тізе. мен де кішкене жатайыншы, шаршадым. Ұйықтайықшы сол кішкене. Сен жата берші, кәдімгі от салсаңшы. Аха, болды, мен Ой, ұйықтаймын. мына жақта жаңбыр болып кетпейді, болды, фу. О, о, таң атты. Мына от өшіп қалып па? Жоқ, өшіп. Өшпеп па? Анау қандай пеш жасап кеткен? Ойбай, ойбай. Ей, Ойбай. ыстық қой, басы істей Ой, ма? ана моржасын жасау керек еді. Сундугында не бар? Түк жоқ екен. Кәне, үйдің сыртын көрінші қандай. Күштігіне. Мә, бүйткен самолетті құрысын, екінші отырмастай болдым ғой. Мә, мынандай дәу орманның арасында қалдық па? Орманның арасында қуып кетсің. Иә, Маугли жүгіршісі. Чаймаши. Қайда Маугли? Бля, чаймаши, досым. Е, досым, Не? қазақшалар қайда? Өртедің бе? Е, топас не үшін өртен? Жаурап өлді деп ойлайсың ба? А, иә, бірақ. Мынандай Бірақ жерде. алтын мен алмаз алдым. А, е, бірақ шынымен мынандай жерде ол қазақшаның түк пайдасы жоқ қой. Алтын да, алмаз да. Эх, енді не істейміз, досым? Мә, карта іздеу керек бізге, анау қалаға қайтатын. Мә, Мыналары сөйту қалай керек. кеткен сол? Е, телефондарымыз түгел жоқ па, не? Жиһаздарымыз түгел жоқ па, не? Блин, жарылып кетті, ал мен болып кетті. Мен телефонымды ана жақта сол отырған жерімде қалып қалған. Секіш. Бочканың ішіне салып кеткенмін ақшамен қоса. Әлде ноутбуктың жанына қойып едің ғой сен? Жоқ. А, мен ноутбуктың жанынан бір өткен көргем. Бәлә, енді Телефон не іздеу істейміз? керек еді, жарылған жерденші. Е, оны іздегенмен не пайда? Ол шашылып жоқ болып кетеді ғой, жерге құлаған кезде амп етіп быт шыт шығады ғой. Анда просто матрастармен байқаусызда матрас астына түсіп, аман қала ма деп ойлағанмын ғой. Жоқ, ондай болмайды. Істетіп аламыз. Бірақ мына жақта сет деген тлағым жартысы істейді ғой. Е, ауыл іздейік та, е, бірақ адасып қалып жүрсек, иә, компас та жоқ, бір карта Иә, да біз жоқ. Компас жоқ. А, айтқандай, мен кеше самолет жақтан бір компас көрген сияқты едім. Компас? Е? Жүрші, іздеу қайтайықшы. Оны қазір таппасақ, мен сосын іздеп көремін өзім. Е, қаяқта ол аяқ? Жүр, сенің артынан жейінші. Бәлә, мен есімнен талып қалдым, короче, сөйтіп оянсам, бәлә, үйден тіріліппін ғой. Айтпашы, е, басым отыр менде. Айбай, біз немене, сонда үйге жақын құлағанбыз ба? Иә, аңғарсай. Әлі шашылып отыр ғой заттар. Мә, еп, кешелі. Қазір мен Жаңбыр тоқтағанда жасалды. Е, досым! Е, мұздың астынан қалып қалып жүрме? Қаяқтасың, не, досым? Ух, Е, мен қазір ё-моё. судың астында болып айтқандай. Жай көрші сол, мә, ана самолет не болып кеткен, е? Төбеде қалай ағып қалған? Так, жақсы бопты. Енді не істейміз, ема? Так, достар, короче, досым 10 минут болды, астыға түскенге әлі шықпай жатыр. Бля, досым қаяқта, е? Бля, астына сүңгіп көрінді. Оп. М, м, м. Қазір ана жақта компасты көрдім, давай. Очерек. Мынау компас үшін, еп твою мать. Қайда анау? Әу, шықсайшы, досым. Әу. Е, бля, е, досым деген тағы да 10 минут бойы немене халқысы мощный. Блин, Қайда? қатқам. Е, мына жақта шықсың ғой. Бірақ кішкене сынғап. Істей ма? Бос үйге кеттік. Жүр, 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 жүр. Ой, блин. Жүр, қазір сені көрпемен жабамын. Ой, қатқал. Жүр, оп. Е, тағы жаурайсың енді. Жүр, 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 жүр. Адасып кетуге. Қаяқта дей? Жүр, жүр, артынан жүр. Мен есіме сақтау, мен еске сақтау қабілетім мощный ғой. Міне, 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 келдік, міне. Артынан келе жатсың ба? Келе жатсың ба? Ой, мен сені таптым. Қайдасың? Таптым мен сені. Үйге кеттік, қатып қалдым мен. А, ой, уже кіріп алыпсың ғой зыпылдақ. Чё там? Чё? Таптым. Істеп тұр, міне. Қойшы. Аны түбіне тауып алдым. Істеп тұр. Кішкене шағылып кетіпті, бірақ көрінеді екен нормально. Ойбай, ойбай, ойбай. Ой, өртенесің, ей. Осылай күшті, күшті, күшті. О, кайна. Эх, бомж досым ай. Екеуміз де бомж болып қалдық па? Ма, енді Мә, келесі не істейміз де? Давай келесі ауыл іздейікші. Ауыл іздеу керек, иә. Е, сол ауыл іздеп, ауылда тұра тұрайық, болмаса осы жерде тұрайық, сосын қалаға бірдеңе қылып барайық Жол табу енді. керек бізге. Е, бля, телефон болмаса қиын, иә. Бірақ сет ұстамайтын. Үйді ауылдарға автобуспен таксисттер жүрмейтін сияқты ғой, иә. Бағана ше, сол телефон көрген ғой сен айтқандай, біреу деген дым қалмаған ғой, судың астында быт шығып тұр. Экраны жоқ қой мынаның. Қойшы. Бірақ телефон іздеп көру керек еді, иә, үміттеніп. Е, сол телефон іздеп көру керек еді. Бопты енді. Бопты, ал, ұйықтайық енді. Келесі неде іздейміз, ал. Шаршап кеттім. Қайырлы түн, досым. Ах.